қазақ шоу-бизнес өкілдері бір орында тұрмай, өнер деп аталатын шыңның ең жоғарғы төбесінен көрінуге талпынады. Міне Виа Негра тобында ән шырқайтын бойжеткен Диана Шарапова осы күнге дейін жинаған атақтан қын қанағат етпейді екен. Жаңа толқын жарысына қатысу оның бұрыннан бер ойлаған арманы. Мақсатына қол жеткізу үшін және былтырғы сәтсіздігін қайталамас үшін ару қазіргі таңда тынбай еңбек етуде. Мен міне екінші рет қатысуға өтініш жіберіп жатырмын. Бородина холдың сахнасында тұрып, төрешілерден былтыр естіген сын мен үшін үлкен сабақ болды. Бойжеткен ырымдарға қат сенетін болса керек, әйтеуір көз тиеттеді ме? Таңдалған ән жайлы тіс жарғысы келмеді. Кезекті келесі қатысушыға берейік. Жас әнші Луина керісінше әннен гөрі сәнге көбірек мән беруде. Біз соңғы сәтте өтінішімізді ұсындық. Мүмкін бұл өтініштерді қабылдаудың ең соңғы күні де болар. Мүмкін біз жаңа толқын байқауына арнайы ән жаздыратын да шығармыз. Шеберектерін жинап әбігерге түсіп жатқан Луинаны Диана Шарапова бәсекелестер қатарына қоспайтын секілді. Оны көбірек толғандырған Индиго-ның қыздары. Бұл байқауға Индиго тобы қатысады деп ойлаймын. Қыздармен осы сахнада былтыр кездесіп, биыл да бір шарада олардың ән айтқандарын көріп, деңгейлерінің өскенін байқап отырмын және олар маған бәсекелес бола алады. Соған қарағанда Диана ханым өзіне сенімді емес секілді. Жарайды. Байқауға қатысуға ниеті бар келесі топқа ат басын бұрайық. Изумруд топ аталмыш сайысқа қатыса алмайтын бопты. Себебін түсіндірген жоқ. Мистерионсты өкінішке орай бойжеткендердің кебін киді. Бұл қайдан шыққан қауесет? Біз өтініште білдірген жоқпыз. Бұл ұжым арасында болған жай ғана әңгіме еді. Міне барлық сыбыстар мен қауесеттер анықталған сияқты. Енді жаңа толқын байқауының қорытындысын асыға күтеміз.